енді сабаққа дұрыстап дайындалу керек болды. Мына мұғалім өте қатал екен. Сенің әкеңе ұқсамайды. Мен бабама ешкім жетпейді ғой. Бірақ директор апай қатал болса да сабақты жақсы өткізеді, иә? Иә. Айтпақшы, сен осы жаз не істейсің? Скоро демалыс қой. Ауылда не жасайлам жазда? Сол ауылда жүрем, үйде келемді, балаға қараймын. Біздің жаз солай өтеді ғой. Мен жыл сайын лагерге барамын. Мүмкін осы жылы екеуміз бірге барамыз. Ол жақта өте қызық өтеді. Тек қана демалмайсың, тестке дайындаласың, спорттық жарыстар болады. Маған ұнады. Білмеймін. А, қайсың сен? Қымбат шығар сол. Мамаға айтып көрем, жақсы. Ол жағын білмедім. Бірақ сен сұрап көр, өйткені келесі жылы біз мектеп бітіреміз. Одан кейін лагерь деген болмайды. Жақсы. Сөйлесіп көрем. Шынымен екеуміз бірге барсақ қызық өтетін еді. Бұл жақта Қазақстан жан жағынан балдар келеді. Және де басында қиын болады, бірақ екеуміз бірге барсақ бір бірімізге серік боламыз. Жақсы. Сұрап көрем. Ай, үйдің бетін көрмей кеттік қой. Шөптің бәрі өсіп кетіпті. Қойып перчатқымды киіп алайын да, шығып тастайын. Істеймін. Балқия, қалайсың? Жақсы, Күләш, өзің қалайсың? Жақсы. Ей, үйге келгенін сезіп қойдың ғой деймін, ә? Отырып сөйлесе аламыз ба? Сөйлесеміз, жүрмен қазір шай қойып тастай. Шай қоймай қойш. Сөйлесіп алайық, иә, бірінші. Жүр, жүр, сөйлесейік. Ей, не көңіл күйің жоқ? Тебе же көңіл күй түсіруге болмайды ғой, а? Қалай? Жақсы. Балқия? Сен мен бір сөйлесуім керек шаруа бар да. Сен қатты бірақ уайымдамаш, иә? Жоға, неменеге уайымдаймын? Қанат мен саған келгенін білмейді. Мәдібек өз айтады деп еді. Нені? Бірақ мен ертерек өзім келіп тұрмын саған. Өзіңе бекем бол. Қорқытпай айтшы, не болды? Өткенде уайымдап жүретін ғой сен, Мәдібек бір әйелмен шатасып жүрген жоқ па деп. Иә. Ешқандай әйелмен байланысы жоқ. Бірақ бір құмар ойын ойнап жүр. Қойшы, құмар ойын анау әйелдеріне дейін ұтылып қалатын ойын ба? Азарт не? А? Ей жоқ, ада. Менің мәдешім ондай емес, ол білмейді да ондай құмар ойын туралы. Мәдеш білмейді ғой, бірақ біздің Қанат білетін болып тұр ғой. Қанат? Біз Балқия осы ауылға сол Қанаттың құмар ойынына бола жаңа өмір бастаймыз деп көшіп келдік. Енді тұра тұр. Жаңа өмір бастасақ осы ауылда қоятын шығар. Маған уәдесін берді, қоямын деп. Бірақ өзі ойнаған мен қоймай, Мәдібекті де үйретіп апты. Қазір естуім бойынша енді біраз ақша ұтылып қапты дейді. Тұра тұр, сонда Қанат Мәдішті үйретті. Енді ол сол ойынды ойнап ұтылып жүр ма? Күләш, сен осының бәрін басынан біліп тұрып неге маған айтпайсың? Балқия, енді мен Қанат... Тұра тұршы, Қанат ойнайды. Сен вообще әйел ретінде қалай шыдап жүрсің? Менен не істей аламын, Балқия? Мен Мәдібекке үйрететін мен қайдан білейін? Жоқ, сен сонда айтсам болады ғой. Балқия, Қанат екеуі араласпай ақ қойсын. Қанаттың осындай ойнайтыны бар. Ол үйрету мүмкін, немесе екеуі ойнайды деп. Ұятсыз екенсіңдер сендер, өтірік сонда араласып жүрсіңдер ма? Бізбен осы Мәдіштің ақшасы үшін енді ғана бизнесін бастап жұмыс істей қалып еді. Балқия, мен сенен кешірім сұраймын, мен білдім. Білдім сенің өстіп ашылып. Жоқ, енді боларсы болғаннан кейін менен кешірімді неменеге сұрап отырсың, Күләш?
Осы отырған жерінде пачақ-пачағын шығаратын едім бар ғой, әттең бата алмаймын саған. Ха. Сендер вообще қай ауылдан көшіп келдіңдер? Немеге сендер басқа ауылға көшіп бармайсыңдар? Именно осы ауылға келіп, именно бізбен араласып осындай нәрсеге. Алғай, кешірші. Ұят жоқ екен сендерде. Күләш, әші араласпай қояқ. Бетіңді де көргім келмейді, бар ғой. Балқия. Кадра! А! Эй, мұндамын. Кадра, тамағың дайын болды ма? Мен? Дайын? Эй! Не болды? Не істейсің о-о деп? Дәм көрейін деп отырмын ғой. Қызықсың ба сен? Бала болып кеттің ба? Қолың жумайсың ба бір? Айтпақшы, қаладағы апке хабарласты. Әй, өткенде біз кімнің Мадиярдың мектепке құжаттарын тапсырып қойып едік қой. Соған бір орын босапты, соны не істейсіңдер, ертерек жауабын беріңдер дейді. Жақсы ғой. Мадиярға айттың ба? Оны не дейді? Оны айтқан жоқ, оны не десін? Осы жасаватқанымыздың барлығы соның болашағы үшін емес пе? Ең бастысы сен айт, не істейміз? Жібереміз ба, оқытамыз ба? Сонда сұрақ қойма екен. Оқытамыз. Қанша жыл күттік қой. Жақсы мектеп, сабағы зөлет қайта. Болды онда. Онда мен қазір Мадиярға айтайын. Сосын ертең, таң ертең ерте Самат апарып тастасын, е? Ертек? Бір ай деген оқу жылы бітеді. Осы мектепті бітіресіз қайта? Сол бір айды күтіп жүргенде, күзде тағы орын болмай қалады. Не істейсің сосын? Оның да дұрыс. Мақұл, барсын. Е, болды. Салам, салам, барш. Че ты у меня вот? Балар қайда? Апамды. Тыныштық па? Тыныштық емес. Отыр, сөйлесеміз. Отыр, отыр. Мәдібек. Екеуіміздің отасқанымызға қанша жыл болды, е? Не? Мен сені әр бастамаңда қолдап келем, дұрыс ба? Дұрыс қой. Саған ешқашан жоқ деп айтқан жоқпын. Бетімді қайтарған жоқпын. Барынша сені түсінем. Мен... Сонымен не айтқым келіп тұр? Неге сен ақшадан қиналып жүргеніңді маған айтпайсың? Жоқ, екеуміз отырып бір нәрсе шешер едік қой. Ақылдасып, мен саған кіммін сонда айтшы? Бақұш, қызықсың сен. Саған не деп айтамын? Сен едәкті бала шағаң бар, тірлігің көп. Қиналып жатқан жоқпын ақшадан, нормальный бәрі. Осы жерде де өтірік айтып тұрсын, е, маған, е? Мен бәрі мүлем қой. Нені? Сен құмар ойын ойнап жүргеніңді білем мен, Мәдібек. Кім айтып жүр саған? Өтірік ол. Мен өтірік істемеш, осы жерде хотя бы шындықты айтшы маған, е? Маған Күләш келді де бәрін айтып берді. Қанат екеулерін қосылып алып,
сол ойынды ойнап жүрсіңдер. Ақшаның бәрін шашып. Неге сен дұрыс адамдармен жүрмейсің, а? Неге сенің қасына постоянно бір нәрсе бүлдіретін, бір ішетін, қуатын біреулер жиналып алады? Әлде сен соларды өзің жинап аласың ба қасына? Неге сен қанаттың соңынан ересің? Сен тәп-тәуір адамсың ғой, сенің отбасың бар, бала-шағаң бар. Сен білесің ғой, ол дұрыс нәрсе емес екенін. Қош, қош. Қанаттың ешқандай кінәсі жоқ. Бәріме өзіне өзім кінәлімін. Кішкентай бала емес ғой, есі тоқтатқан адаммын. Есі тоқтатқан адамсың? Онда неге сен есі тоқтатқан адамның ісін істемейсің? Тұра тұр, сен бүкіл ақшаны, иә? Біз қанша жыл еңбекпен жиналған ақшаны сен алдында барып сол ойынды ойнап ұтыла салдың. Айтшы, сол рас па? А? Рас па деймін саған, айтшы? А? Иә. Оңбаған, шек сұрын, оңбаған, ақымақ. Болмайсың сен. Адам болмайсың сен. Не істейсің енді сен? Не істейсің? Не, біз не істейміз, айтшы? Қош, қош, ойнамашы енді. Сен бара ма, қазандаға барам да сөйлесем. Келесі айда төлеп береміз. Уайымдамашы. Уайымдамашы. Саған просто айта сал, уайымдамашы. Мақұш, білесің ғой сен, мен одан да өткен қиындықтан шықтым ғой. Қиын. Не тұрасың ол маған? Жыламашы, жан. Просто аласың да сен. Қанша жылы еңбегімізді, иә? Күні түні ұйықтамай жинаған ақшамызды алдың да сен. Біреуге бере салдың. Просто тұр. Қараш, бер. Сенші маған. Осы жол сенші. Бәрі жақсы болады. Матвек, мен шаршадым. Шаршадым мен просто. Ауыртпа жанымды, тапшы жолыңды бәрібір білмейсің. Жақсы көруді мен бір, солған күн. Қойтық бірден аба? Жәуіт ал. Көңілі кейім жақсы. Көңілі кейім жақсы, жақсы. Сендер аман болсаңдар, менің де көңілі кейім жақсы болады. Әй, Асқар, болдау дейім. Өшір шанып суды. Қаз, қаз. Өшір. Аха. Міні, болды. Балларын апартып тастадың ба, аналардың? Я, апа, апартып тастадым. Дұрыс болған екен. Ана, Мәдібек пен Балқияға не болған? Көңіл күйлері жоқ қой. Солай ма? Иә. Анау, бизнес, бизнес деп уайымдап жүрген шығар. Мүмкін. Айтпақшы, апа, ауылға нарта келген ба не? Иә, келді. Бағына келіп маған сәлем беріп кетті. Қасым шалдың үйіне апарып орналастырдым. Ух, жаным, шаршап қалдым ғой, а? Енді сонда тұратын болды. Ауылда қалатын болып болсаң? Жақсы болған екен. Зияда ше? Неге ажырасып кетіпті? Негізі үй болу қиын ғой, апа, иә? Иә. Өмірді айналайын, балам, оңай нәрсе жоқ. Асылым екеуің тату тәтті, ұрыспай. Бір-бірлеріңе демеу болып жүріңдер. Түсіндің бе, бала? Иә, апа, біз ұрсыспаймыз ғой. Иә, ақылыңнан, айналдым, ақылыңнан. Үйлену оңай, үй болу қиын ғой, Асқар ау. Иә, дұрыс айтасыз, апа. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілесің дейді ғой. Ой, кінә, иә, ақылыңнан.
Осы күзде Хабар арнасында көрерменді таңғалдырар ерекше шоу болады. Еліміздің эстраданшылары әлемнің үздік әндерін шырқайды. Екі буын өнерпаздары, жас толқын және классикалық эстраданшылары. Әнді жанды дауыста орындау. Арнайы жазылған әндер. Тұрсынбек Қабатов, Мейрамбек Беспаев. Жаңа маусымның жаңа музыкалық жобасы. Хабар арнасында кавер шоу. Көріңіздер. Москва жүрек тербеген, ойды мыйды билеген, Кремльдің сарайын бір емес талай көрген ем. Сол сарайға сан рет тәжім етіп енген ем. Жаздың кел... Мадияр, сені жеке мектепке қалаға оқы жіберетін болдық. Жақсы. Соған заттарыңды жинап, дайындал, я? Ертең Самат апарып тастайды. Ертең? Ертең мен бармаймын. Неге бармайсың? Мама, қызықсыз мектептің аяқталуына бір ай қалды. Оның үстінде мен енді ғана жаңа мектепке үйреніп жатыр едім. Бітіріп тастайын ба? Биыл қалсаң, келесі жыл тағы орын болмай қалады. Қалада оқуды армандап жүрдің ғой, не болып қалды? Жай әшейін айтқаным ғой, енді бір ай қалып бітіріп тастайын деп. Басымды қатырмашы, жинал дедім ба, жинал. Мам, жатып қойған жоқсыз ба? Енді жатайын деп отырмын. Мен сізге бірдеңе айтайын деп едім. Ұрыспайсыз ба? Ұрыспайтын нәрсе болса ұрыспаймыз ғой. Неге осы сендер мені құбыжық қыласыңдар? Айт, бірінші көрейік, не дейді екенсің? Ой, білген мұрсатымызды. Бірдеме айтуға болмайды ғой. Е, айтып отырмын ғой. Айтатыныңды айт. Қолымыздан келгенше айтамыз. Не айтқың келіп отыр? Немеге сразу ұрсысасыз? Айсарадан бір жақсы адам таппайсыңдар сендер. Ана, әкімнің інісі бар ғой, Самат. Сол маған ғашық болып болған сияқты. Маған еще кездесейік деп айтты ғой. Содан жігітті қайдан білесіңдер сендер? Жастарыңа жетпей. Сезімге мас болған жақсы көресіңдер, ә? Бәрі өткінші нәрсе ғой. Не деп айтады орыстар? Мимолет не дей ма? Сондай нәрсе шығар. Естігенімізді айтамыз ғой бізде. Білмеймін енді, көресің ғой өзің тағдырыңнан. Анада апам айтқан едің ғой. Не деп? Қыз деген жұрттың сөзіне қалуға болмайды. Бірдеңе болса шешелеріңе жасырмай айтыңдар деп. Жоқ, енді онысы дұрыс. Қарашаш, жасыратын нәрсе болады, жасырмайтын нәрсе болады. Кейде анаңа айталатын сөз болады, айталмайтын сөз болады. Анаң сенің жеңгең емес. Кей нәрсені айталмайсың. Сол себептен ара жігін ажырату керек. Енді сен бүлдірейін деп жатқан ештеңең жоқ қой. Не деймін мен енді? Көр, сөйлес, болашағы қандай. Қалғанын өзің көре жатарсың ғой, мен немен енді сендерге. Өз балама өзіммен совет айта алмаймын. Е, мен сосын, мен ондай аналарды да түсінбеймін. Қызыммен подружка болады. Подружка боласың, қиналған сәтін. Ішіндегі жан дүниесіндегі арпалысты шығарып алуға болады. Ал енді мынандай нәрселерге жеңгең айт, балқияға айт, асылымға айт. Қазір енді заман басқа ғой деп отырсыңдар ғой. Жастар, сендер заманнан көресіңдер. Білмеймін енді, әркімнің өзінің басына салғаны бар. Салғаныңды көресің. Енді жассың ғой. Жас кезіңде сезімге мас боласың. Жарайды. Соны айтайын де. Бопты енді оны бір глобальный проблема алмаңдар. Көресің. Айсара барды, бар деп айтады болды.
Мен мәймен көліп, ой жаным, алтыным. А, саған қашық па? А, деп мен отырмайын басқаналар сияқты. Айтуын айтам болды. Жатам болды. Бетті. Ой. Ана, әкелерін кеткенде бірденен білдіріп жүрмендер әйтер. Менің басымды алады ол үндемі жүріп. Елдің бәр қылшыты жақсы дейді. Ол да құрт құсап бәлей. Бұқыш. Бұқынай. Кешірші мен. Мен осылай болуын өзім де байқамай қалдым. Өте берем. Енді ойнамайым. Бақынай. Тек апама айтып қоймаш. Білесің ол ойымдай. Жүрегі ауырады. Анау Айсараның концертінен кейін де әлі есін жиған жоқ. Апама айтуым керек. Бәрібір ол кісі біліп қояды. Шындық бәрібір де ашылады. Ашылады ғой, бірақ қазір емес. Уақыт келгенде өзім айтам. Айтып тұрмын ғой, апам әлі есіне келген жоқ. Қылыш кетті. Ана Айсараның мәселесін шешті. Сәл өзіне келсінші, мен бірден ап түсіндіріп айтып берем. Масаж жасап берейін бе? Хош. Хош болды. Болды. Ұқта. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалаум. Қалайсың? Бұлай жаман емес, сол сіздің алдыңызда кішкене ұят болып қалды, сол ақшаны бермеген болмаса. Жақсы. Мәдібек, сен ренжіме. Бұл соңғы ай болды. Сен 4 ай болды арендан ақшасын бермей жүргеніне. Бұл балам ойыншығы дейсің бе? Қанша ақша жатыр мында? Екеуміз келісім шартқа қол қойғанбыз. Жандарбек, түсінемін. Қазір жағдай сәл сондай болып тұрды. Қалай ақша болып бірден қойып беремін. Ренжімеңізші. Өткенде айтқан саған. Осы айда толық ақшасын бер деп. Болмаса сотқа беремін деп. Заңгерлерді әуре қылмай, сотқа бармай, осы жерден шеше салайық. Фазендің дүниесін, жылқыларын қалтырасың. Одан басқа 3 миллион бересің. 3 миллион қарызсың. Бәр бағасын есептеген. Болмаса сотқа беремін. Жәке, көке, ағатайым мен, сіз нағыз алтын адамсыз ғой. Бір мүмкіндік беріңізші, осы айдың соңына дейін қойып беремін. Өде, өде, сот, мот дегенді айтпай қойшы. Сіздің тілеуіңізді тілеп, дұғаңызды тілеп жүрміз ғой, ағатай.
Түсініп отырсың ба? Мен айтқан кезде тыңдап отыршы. Қалаға барғаннан кейін мен рұқсатым саған берші. Мен саған қараған кезде кішкене қала көрген ғой. Аға, тоқташ, аға, аға, тоқташ. Не болды? Қайда? Ол Мадияр, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақ, мен жақсымын. Кеттік бірінші сабақ әдебиет кешікпек. Неге? Мен сен көрмей қалам деп қорқып қойдым. Мен қалаға мектепке түстім. Мен сол жақта оқитын болғанмын. Күшті, құтты болсын. Слушай, сен жазғы лагерь туралы дұрыстап ойланшы. Мен саған толық ақпаратын WhatsApp-тан жіберемін. Жарайды, уәде бермеймін, бірақ мамамен сөйлесіп көремін. Слушай, және сабағыңды жақсы оқышы. Өйткені сен ауылда қалғың келмейді ғой. Ал ауылда қалмаудың тек бір ғана жолы бар. Ол сабақ жақсы оқу. Мен онсыз да үздікпін ғой. Жақсы, онда мен жаз демалыстарға келемін, мені күт. Не болсын шы, бір ақ ай қалды ғой. Жақсы сабы. Кешіріңіздер, әлі ұзақ боласыздар ма? Болмаса біз жүре берейік. Өу, отыз ой бұл. Жақсы, сабы. Сабы, пока. Жолың болсын. Басыңнан бір ұрайын ба? Ары отыр кішкене, мен қысылып отырмын. Демалып алайын. Әлі жол алыс. Үйдің ішін қарашы. Тып тыныш. Қанды алмағасыңдар ма? Қант жоқ. Не? Ананың ішін қара. Құлазып, қылыштың жоқтығы білінеді екен ғой. Қылыштың жоқтығы деп, шіркіне әйек кеткені кеше ғана ғой. Не болсын үшін? Мейлі, қашан кетсе де осы үйдің адамы ғой ол да білінеді ғой. Қарашы енді, тым тыныш. Не наны даусы? Осындай даустарды ұнатпаймын. Қылыштың не қатысы бар бұл жерде? Үйде адам жоқ, просто болды. Қарашыш, кішкентай садик қалып кетті. Слушаш, мектепте екеуміз шай ішіп отырмыз. Тып-тыныш болмай не енді үйде? Саған түсіну қайда ондайды? Түсінбесің ғой сен ештеңе. Сенің бар жұмысың менімен сүйреңдеп ұрысу, көшеде кім тиіседі сонымен ұрысу, жағасынан алу сенің сол. Қытырлатпайшы. Мен әдейі нервыма тимей. Мен саған айтайын. Мен қалай жейін, мен қызықсың енді. Әрбір деңге не жүрсі сенікім науқыш. Жұмыс істемейсің бе? Ішесің, жатасың. Ішесің, жатасың. Не жүрсі мұна сенікі? Сенде жауапкершілік бар ма? Қара шаңырақтың есімін, жұмыс жасайын, әке шешем маған қарап отыр ғой деген сенде ой бар ма? Кезінде айтпай қалған жоқпын. Әй! Еріккеннің мамандығын алмаңдар деп. Экономист болам, адвокат болам дедің. Не? Тізе шық біткен мамандық. Сенің қылышың алтын. Алтын. Мұғалімді оқы деп айттым. Қазір мұғалімдердің дәуірін қараш, жүріп тұр. Қылыш не? Қай жері кем? Айлығы жақсы, отбасын асырап отыр. Бір әулеттің тұңғышы. Әрине. Барлық ұрыс керіске төтеп беріп отыр. Сен ше, менің бір ұрысыма төтеп бер алмайсың. Жетіп ал қылышқа. Алтын ғой қылыш, одан артық адам жоқ. Жеме шымналар, жеме. Жұмыс істемейсің, жатып кеп ішесің, ішесің. Қытырлатпай, мынаны же. Енді тамағыңды қызған. Қызғанбағанда жұмыс істе. Сен жұмыс таппайсың. Мәдібекке баршы. Фазендасы бар, дүкені бар, бірден еғылады. Жерде қалмайсың, сосын сен онымен жақсысың ғой біздің қарап әлеммен. Негізші жақсы идея айтып отырсың сен. Айсара, қашан жаман идея айтып еді? Тірлік істе, жатып іше бермей. Ұят емес пе мына, қыздардан ұят. Нағашың не жұмыс істейді десе айтатын шығар, осы елдің балаларына қарап қызығасың. Астарында бір-бір иномарка, гүрс-гүрс тегіс музыкаларын қойып. Сен не астыңда қылыштыкіндей шайтан арбаңда жоқ. Бар. Қылыш, енді
Мәбекке барайыншы, оған айтайын мен фазендаңын бір жұмыс бер деп айтайын. Айт. Е? Айт. Ақшаң болады. Наныңа ең құрғанда. Өте. Ақылған табыл. Табылған ақыл. Сөйтіп айт. Е? Ұят емес пе? Қылыштың нанын жеп отырасың, еще қылыштың атпайсың. Ой, қойсын, енді тамағың қызғанбай шығарсың, қайта-қайта қылыштың наны, қылыштың наны. Қылыштың наны. Алып келеміз үйге нанды, не болды? Қандайыншы мен, жетті ме екен қылыш. Алло, қылыш қалайсың? Ай, гүлдерім ай, гүлдерім ай. Сендер ғана мені түсінетін сияқты түсіндер. Сен не солып қалғансың? А? Тура мен сияқты болып тұрсың өзі. Бәй, шоштың ғой. Не болды, не шештің? Не шешкенде бітті бәрі. Вазынданы қайтарып бердім. Шамамен 3 миллиондай қарызымыз бар. 3 миллион? Білдім ғой мен осылай болатын, Мәдібек. Құмар ойын деген жақсы емес қой. Қалай сонда бір сәтте? Бәрі жақсы еді ғой, неге осылай болып кетті? Мақұш, енді. Енді, енді, не, енді, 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 не істейміз, соны айтшы маған. Не істегенде үйді не дүкен сату керек? Жарайды, үйді сатайға. Барамыз апамыздың үйіне. Қай бетімізбен барамыз, бірақ та барамыз. Өйткені басқа бізде вариант жоқ. Ал дүкенді сатса қалай күн көреміз, соны айтшы маған. Бірдеңесін қаламыз, қойымды баш бұқаш. Позор болдық қой, біз білесің ба? Бүкіл ауылға позор болдық. Өйтен бәрі естейді, сосын күлет. Бір жерлерін ашып тұрып күлет, білесің ба? Олар күлсе, айт. Бірақ не деп айтасың, өзі бәрін білетін де шығар. Вот олар айтпас үшін апама, сен барды апаға айт. Өзің айт, жүрегін ауыртпай. Елдің ауызынан естімесін. Жақсы. Түсіндіріп айт. Неге осы, неге осы айтшы маған? Бізді бір айналдырса, айналдырса, шыр айналдырады. А? Үйленгелі осы ғой. Бітпейтін проблема айты. Мен өзімді жалғыз сезінем бар ғой кейде. Жалғыз ғана осы күресіп келе жатқан сияқтымын. Сен ешқандайдай маған қолдауың жоқ. Бір құлағына кірсе, бір құлағынан шығып кетеді да сенің. Үнемі уәде бересің, бірақ та орындамайсың. Мен саған енді болашақта сенейін ба, сенбейін ба?
Oh,